Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы ерте және кеш байланыстыру. Мақсаты ерте және кеш байланыстыруды қарастыру. Бұл тақырыпты біз өткен дәрісте де қарастырдық, енді бүгін жалғастырамыз. Объектілі бағытталған тілдерді талқылау кезінде әдетте екі термин қолданылады: ерте байланыстыру және кеш байланыстыру. C++ тілінде бұл терминдер сәйкесінше компиляция кезінде және программаны орындау кезеңінде болатын оқиғалармен байланысты. Ерте байланыстыру кезінде функцияны шақыру компиляция кезінде, ал кеш байланыстыруда программаны орындау кезінде дайындалады. Ерте байланыстыру дегеніміз, функцияны шақыру үшін қажет барлық ақпарат программаны компиляциялау кезінде белгілі болады. Ерте байланыстырудың мысалдары стандартты функциялар мен асыра жүктелген функциялардың шақырылулары болуы мүмкін. Ерте байланыстырудың негізгі артықшылықтарының бірі тиімділігі деп айтуға болады. Ол кеш байланыстырудан тезірек жұмыс істейді және көбінесе аз жадыны қажет етеді. Оның басты кемшілігі икемділіктің болмауы. Кеш байланыстыру функцияны шақыру туралы нақты шешім программаны орындау кезінде қабылданатынын білдіреді. C++ тілінде кеш байланыстыруға виртуальды функциялар мен туынды типтерді қолдану арқылы қол жеткізіледі. Кеш байланыстырудың артықшылығы бұл икемділіктің жоғары дәрежесін қамтамасыз етеді. Оны жалпы интерфейсті қолдау үшін қолдануға болады. Және осы интерфейсті қолданатын әртүрлі объектілерге өздерінің іске асырылуын анықтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, кейінірек байланыстыру, яғни кеш байланыстыру, программистке бірнеше рет қолданумен және кеңейту мүмкіндігімен сипатталатын класс кітапханаларын құруға көмектеседі. Бірақ оның кемшіліктеріне программаларды орындау жылдамдығын шамалы болса да төмендету жатады. Яғни кеш байланыстырудың кемшілігі программаның орындалу жылдамдығын кішкене төмендетеді. Ерте немесе кеш байланыстырудың қайсысына басымдылық беру керек, сіздің программаңыздың мақсатына байланысты. Шын мәнінде көптеген ірі программалар байланыстырудың екі түрінде қолданады. Кеш байланыстыру оны динамикалық деп те атайды. Бұл C++-тың ең күшті құралдарының бірі. Алайда бұл қуат үшін программаларды орындау жылдамдығындағы шығындардың өтемін беруге тура келеді. Яғни программаның орындау жылдамдығы кішкене төмендейді. Сондықтан кеш байланыстыруды ол программаны басқаруды және құрылымын едәуір жақсартатын жағдайында ғана қолданған жақсы. Барлық күшті құралдар сияқты кеш байланыстыруды әрине қолдануға тұрарлық, бірақ оны шамадан тыс теріс пайдаланбау керек. Оның өнімділіктегі шығындары өте аз. Сондықтан жағдай кеш байланыстыруды қажет етсе, оны батыл түрде қабылдау керек. Яғни кеш байланыстыруды егер жағдай өте қажет ететін болса, онда қолдану керек. Бірақ шамадан тыс көп қолдануға болмайды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.